Саламатсыздар мы окуучулар 7 сынып алгебра китабынын 3-113 эсебин чыгарабыз. Бизге эсептин берилүү эмнин кандай мааниде биринчиси менен экинчиси а мен б нүктеси берилгене осу нүктеси y тегинин x куб функциясынын графигине жатады деп бизден сураган экен. Олай болсо биз эмди табуу керекпиз. Мен мына жерге эсептин берилүүн жаздым. Биринчисинде бизге Бірінші санды біз x дейміз, ал екінші санды y дейміз. Олай болса, мына жерге қоямыз. X-тің орнына біз нешені қоямыз? Минус 3-ті қоямыз. Минус 3-тің 3 дәрежесі болады. Сол кезде минус неше болады? 27. Яғни біздің еміміз неше кеткен екен? Минус 27-ге тең деп міне осылай табамыз. Екіншісі біз x-ті табу керек екеміз. Y бізге берілген, Y бізде 8 деп берілген. Олай болса, Y-тің орнына 8-ді қоямыз. 8 деген сан бізде нешенің кубы екенін табамыз. 8 бізде 2-нің кубы 8 болады. Олай болса, біздің еміміз нешеге тең? Еміміз 2-ге тең. Вот міне осылай шығара саламыз, өте оңай есеп. Егер есеп түсінікті болса, түсінікті болды деп комментарий қалдырып лайк басуды ұмытпаңыздар.